Бүгін осы кішкене залдар Қазақ сахарасын өзендей алып, өзендей ұлы ғажайып таланттың иесі, қасиетті де аруақты әлем әдебиетінің жарық жұлдызы Абай туралы сыр шертпекпіз. Қай елдің болса да тәңірдей табынып, Құдайдай мінәжат ететін киелері болған. Абайдың сөзі халқымыздың, ұлтымыздың ұраны. Абай алты алаштың иесі, Қазақтың пайғамбары. Бүгінгі сәулелі мезетте біз ұлы тұлғамыз Абай Құнанбаевты әдеби мамиажды сыр мен сезім жарысына жиналып отырмыз. Аудандық Абай оқулары үш кезеңнен тұрады. Абай шығармаларының поэзия немесе қара сөздері қазақ тілінде жатқа айту. Екінші кезеңі асыл сөзді іздесең деп аталады. Абай жолы романының қазақ тілінде жатқа үзінді оқу сайысы. Ал үшінші кезең құлақтан кіріп бойдалар Абай әндері немесе қазақ халық әндерін орындау құран. Сонымен сайыскерлерді Абай шығармалары қаншалықты сезіне алатындығын талқыға салатын әділ қазылар алқасымен танысайық. Сәден Гүлмира Жұмағинқызы, номер 2 орта мектебінің қазақ тілі пәнінің мұғалімі, кешіріңіз. Бүгінгі сайысымызда талапкеріміздің бақсына мектебінің психолог маманы. Екінші Казаченко Оксана, номер 1 Денис орта мектебінің 10 сынып оқушысы. Үшінші Денис орта мектебінің мектеп алды даярлық сыныпының тәрбиешісі. Төртінші Балыханова Мария Сергеевна, Аршалы орта мектебінің 11 сынып оқушысы. Юлия. Кешіріңіз. Юр Людмила, Аршалы орта мектебінің 11 сынып. Бір қошеметті жіберсеңіздер, біздің сайыскерлерімізге. Талапкерлерімізге сәттілік тілеймін. Сонымен сайысымыздың беташарын өлең сөздің патшасы номинациясы бойынша ашамыз. Талапкерлер, сіздер әділ қазының алдында тұрған конверттен кезекті сандарды таңдасаңыздар. Жеребе оқуға берейте, пожалуйста. Бақыт тілеймін. Көп емес өзім тұрып. Менің аты жөнім Қалғанова Юлия Сергей қызы. Мен Аршалы орта мектебінде 11 сыныпта оқимын. Мен сіздерге басында Абай туралы және қара сөздер туралы қысқаша айтам. Абай Құнанбайұлы 1845 жылы дүниеге келген, ал 1904 жылы қайтыс болған. Абай ұлы ақын, ағартушы, жазушы, аудармашы, философ, композитор, ұлы ақын. Туған жері Семей облысында, облысының қазір Абай ауданының дүниеге келген. Оның шын аты Мағауия Ибрагимұлы. Қазір мен сіздерге Абайдың қара сөздердің 24 сөзі айтамын. Жер жүзінде
2 миллионнан көп артық адам бар. 2 миллиондай қазақ бар. Біздің қазақтың достығы, дұшпандығы, мақтығы, мақтынығы, өнер іздеуі, мал іздеуі, жұрт тануы еш бір халыққа ұқсамайды. Бірімізді біріміз әндіп, ұрылап, жаулап, кірді қақтырмай отырғанымыз. 3 миллионнан халқы артық, халқы артық бір қалада бар. Дүниенің бас аяғын 3 айналып кірген сіжі ол толып жатыр. Үстіп, жер жүрсіндікі жұртын. Жоқ, қазақ ұртасында да ұрлып, отырып, өсек. Қалып, өнерді, малды түзден, бүтін жақтан жолмен іздеп, өрістірлік күн болар ма екен? Жүнім Қызыченко Оксана, мен Денисов орта мектебінің номер 1-ші, 10-ші сынып оқушысы. Абай Құнанбаевтың өлеңі «Әсемпаз болма әрнеге». «Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсам арқалам, сен де бір кірпіш дүниеге кеттігін тап табар қалам. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да, қуғанға, әділет шапқан кім де бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз біте қалса қазаққа, алдын жалын артын мұз барар едім қай жаққа. Пайданы көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп қайғы алма, мінінді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма. Өзінен бармен өзге ұрып, артылым деме өзгеден, күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп, анық бас, еңбегін кеппес далаға, ұстаздың қылған жалық бас, үйретіден балаға. Жер жүзінде 2 миллионнан өте көп артық адам бар. 2 миллиондай қазақ бар. Біздің қазақтың дұшпандылығы, достылығы, мейірімділігі, өнер тануы, жан тануы, оның барлығы да ешбір адамға ұқсамайды. Бірімізді біріміз іздеп, оны нақты етуге де келе алмаймыз. Дүниенің арғы берін үш қайналып өткен кісілер де бар. Өтіп бара жатқан қағиданы, заманды, яғни адамды да ұнатқан осы жердің ұрлықта, зомбылықта осының барлығы да бар. Осы қазақтың ортасында да кездессе, біз осында көзімізге алмай неге келе жатамыз? Дүниенің барлығы да ашық. Бір-бірімізге қастық, қастерлік жасай аламыз ба? Осы сұраққа біз шешуді таба аламыз ба?
жүз кісі, жүз қараға 200 кісідей қарап тұрған емес пе? Бір-бірімізді құртпай тыныштап табаламыз ба? Рахмет. Сізге көп рахмет. Әділ ғасар алқасы бірінші кезең бойынша үміткерлерімізге ұпайларын шығара берсін. Ақынсын, данасын, қазаққа панасын, елім деп, жерім деп, өткен бір данасын дей отырып, Абайдың тамаша бір әнін тыңдау үшін ортаға Інжанов Тайжанды шақырамыз деп отыр. Абай жолы роман эпопеясы әлем әдебиетін тыңдайды. Құрметті қонақтар, олай болса сайысымыздың екінші кезеңіне көшейік. Бірінші болып Қалыханова Юлия бастайды. Юлия, өте қатты қобалжымаңыздар. Ұлы ақын Абай Мұхтар Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясында сомдады. Мен қазір сіздерге Мұхтар Әуезовтің роман эпопеясында жолда үзіндісін айтамын. Оқимын. Бейуақ еді. Күш қараңғылығы күйланып келеді. Үлкен үйдің бұрыш-бұрышынан қарау өтіп, түн туып, тұтасып келе жатқан тәрізді. Жетебайдығы қайқыстауы ең үлкен бөлмесі осы. Келімді, текеметті, алашылы, көрпілі, меймандос, мол, Абайдың қарай әжесімен
өз шешесімен бірге тұратын үйі осы еді. Алешам жағылған жоқ. Кен өйтін үші құлазығандай. Дақтыдан тіс онышы. Шынғы жаққа қараған, терезінің алдында көз тізірлеп, екі шынтағын терезінің алдына салып. Екі қолдарының үстінде қойып абай отыр. Бұдан басқа он жақта отыр. Зере бар. Бала отқан зере бар. Тізесінен отырғаны Айғыстан туған немере қызы. Көз жастар құмшат. Қара әже күндігі мошығы бойынша бесіқ жырын айтады. Анте, анте ұйықта. Өте бір өзгеше ескі жыр. Абайдың өз әжесінің, әжесінен басқа ешкім не естімеген жыр. Бірақ қара әжесі, әжесінің өзіндей соншалық жақын, ыстық, сұйықты жыры. Кешкентай көмінде абай өзі дикеш сайын осы жырдың тербеуімен ұйықтайтын. Сол күндерден бір ырғағы ауызбаған, бір сөзі де өзгермеген ана жүрегіндей айнымас жүр. Осындай қоңыр кештің қоңыр күйі биоғына жеткен әженің өмірлік гөй-гөйі. Сырт қарап отырған абай әженің кейде шерлі, кейде мейірбан рақым күйін өзін тербетін отырғандай сезеді. Аяқталмай созыла төсе екен дейді. Қош тілектеріңіз. Келесі Оксана, сізді ортаға шақырамыз. Мұхтар Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясынан жолда тұралынан қысқарған үзінді. Абай күнде терезенің түбіне келіп, Шыңғыс тауының тамашалаудан жалыққан емес. Әр кеш әжесі зере, Айғыздан туған немересі үш жасар кәмшатты тербеніп отырады. Сол күндердің бірінде үшке Оспан мен Смағұл келеді. Смағұл да Абайдың інісі Айғыздан туған. Оспан екеуі түйдей құрдас. Бұл екеуі бір шелек қымызға лас қолдарын салып еді. Оны Абай көріп, екеуі де жергіп салып тастады. Сосын, үй ішіне Абайдан екі жасы үлкен, ағасы Тәкежан мен Құнанбайға жақын болып қалған татар жігітіп кіріп қалады. Ғабитхан. Ғабитханның бір түнді жырлап жатқан кезде Жұмағұл келеді. Ол кешегі болған жайтты айтып береді. Бөжейлер Құнанбайға үстінен арыз айтқалы қайқарлыға бет алыпты. Ертең Құнанбайды жүрмек. Абай да жүретін болыпты. Сосын Абай жолда лезде қамданып, барлығымен қош айтысы да Жұмағұлмен бірге жолға шығады.
сізді шақырамыз. Ой, Александр, кешіріңіз. Абай жолы романның үзінді Абай мен Тоғжанның махаббаты жайында. Өтіп бара жатқан бес қыздың тап ортасында жібек жал ақ жорға мінген Тоғжан екен. Маңайға бұрылып қарамастан келе жатқан бұл Тоғжан. Сырттан қараған кезде оның нәзіктігі, пәктігі көрініп келеді. Бірақтан Абай оны сырттан бақылап, қарап, жан-жағындағы қыздарына да пәк салып, көп жұлдыз арасындағы шолпандай болып көрінеді. Сырттап бара жатқан Тоғжан мүсіні де өте ерекше болады. Оны көрген Абай лезде тым тез болып жақсы көріп қалады. Бірақ Тоғжан Абайға бермады. Екеуі кенеттен жасырын түрде бірнеше рет кездеседі. Бірақ Тоғжан кенеттен Аққозы деген кісіге тұрмысқа шығады. Ал Абай болса кірпік қақпай қадалы, тыныстары да тыйылы Тоғжанға қараумен өтеді. Абай осыған қарап бірнеше өлеңдерінде жазып шығады. Сырттан бақылаған бақылауы, оның нәзіктігі және де өзінің пәктігі туралы, өзінің махаббатына тимегесін, өзінің махаббатына бармағасын, ол басқа да өзіне жол тауып, тек қана осы әндермен ғана елестетіп кетеді. Құрметті достар, бүгінгі сайысымызға қонақ болып келіп отырған Денисов орта мектебінің мектеп алды даярлық сыныбы оқушысы бар екен. Ол да Абай атасы секілді атасы айтқандай, құлақтан кіріп бойдалар, әсем әнмен тәнті күй, әнді сүйсен мен сүй демекші, ол да кішкене музыка әлеміне жақын, сондықтан кішкентай Асқар Байжанды қарсы алыңыздар. Bye.
Көп рахмет, шоқсы жарымай берсін. Өлең жырын қазағына арнаған, елдің қамын тебірентіп толғаған, халқы үшін мыңмен жалғыз алысқан, бұл заманда Абай сынды барымадан дей отырып, келесі кезегімізге көшейік. Құлақтан кіріп бойдалар деген үшінші кезегіміз Абай әндері немесе халық әндерінен бір ән орындалу. Юля. Менің дауысым жоқ, сондықтан мен Абайдың «Желсіз түнде жарқай» өлеңін айтам кімін. Құлбырған жасыл жер жүзі, тау жамғырып ән қосы, өркен етпен айтаққан, кемет беретін жол қосы. Жауға, аулаққа, тамай-тамай тамылжып, бір суып, бір ісіп, деп ала алмай дамылғып, елін қағып бұр шошып. Сос айта алмай берілген дүрсім қағып жүрегі, тұрмын байетін сөйініп, тамаққа күліп, үйегі. Мен соңында өзімнің жақсы көретін 45-ші сөзде берілген сөзімен аяқтағым келеді. Бұл ғателет махаббат сезім кенде көбірек болса, ол кісі ғақыл, сол ғалым. Абай Құнанбаевтың өлеңі «Желсіз түнде жарқай». Thank you.
Жас ұрпақ үшін Абай өнегені өнердің, әділеттің, адамгершіліктің, адам ұлы болу білудің, халық үшін күресудің үлгісі. Сөмен Абай оқулары біздің сайысымыз мәресіне жетті. Әділғасылар, ортаға шығуларыңызды сұраймыз. Абай оқуларына аудандық байқауына бірінші орынға ие болған Казаченко Оксана Владимировна. Дауран болған олардың атта Абай оқулары аудандық байқауына екінші орынға ие болған Сұлтанбетова Марина Александровна. Үшінші орын ие болған Халхалова Юлия Сергеевна. Бүгінгі күні осындай жердің тайғақтығына да қарамай, жұмыс уақытына да қарамай, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге біз қуаныштымыз. Әрқашанда осы сіздердің арқаларыңызда біздің еңбегіміз, жемісіміз көріп жатады. Қатысушыларға мен тілеймін, алдағы уақытта биік шыңдардан көріне беріңіздер. Рахмет. Ол сіздердің тараптарыңыздан бір ерлік, өйткені қатысушылардың қатары өзі бесеу еді, соны үшеуіңіз қатысып шықтыңыздар. Басқа ауылдық жерлерден, ауданнан басқа жерлерден қатыспай, орныңызды алып жатқан орын әрине ол да бір адам өмірінде алатын орны бар ғой, бірақ негізі қатысудың өзі үлкен бір ерлік деп санаймын. Сондықтан рахмет, көп-көп қатысқандарыңызға келіп, барлықтарыңызға рахмет. Сіздерге әділ қазылар алтын уақыттарыңызды бөліп, осылай біздің іс-шарамызды бірге бөліскендеріңізге рахмет.